Доброе утро, друзья! Мы приветствуем вас в нашей студии. Сегодня среда, 28, если я не ошибаюсь, августа. Близится к завершению последний месяц лета и близится к началу новый учебный год. Вот об этом мы решили сегодня поговорить в нашей программе. У нас сегодня интересные, уникальные гости будут в гостях. Что ж, друзья, медленно, но верно мы вступаем в обновленную систему образования, в обновленную обучение. И четвертый год уже идет, я насколько помню, начинается четвертый год. Сейчас, по-моему, четвертые классы у нас переходят на... Ну и кто-то из старших сейчас нам более подробно это все объяснят. Но, тем не менее, многие из учителей, особенно близлежащих регионов, еще не совсем готовы к работе по обновленной программе. И у нас сегодня в гостях, прежде всего, это методист Центра педагогического мастерства города Усть-Каменогорска Дидар Эрнстовна Усенова, а также преподаватели, учителя математики и географии, соответственно, Назарбаев интеллектуальной школы города Семей. Это Нартай Советханович Чултуков и Мурат Турсунбекович Жаксыбаев. Доброе утро. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Как настроение? Я жаңа оқу жылы қарсаңында. К новому учебному году готовы? Қайырлы таң. Я жаңа оқу жылына жақсы көңіл күймен ұстаздарымыз дайын деп айта аламыз. Өйткені бізде міне 26 тамыз, 27 тамыз күні 2 күні бойы облыстық конференциялар өтіп жатыр. Тамыз конференциялары, соның негізінде 26 тамыз күні 4-ші сынып және мектеп алды даярлық сыныбының тәрбиешілеріне арналған секциялық отырыс біздің қаламыздың нөмірі 49-шы жалпы білім беретін орта мектебінде өтті. Және де кешегі күні 27 тамыз күні Семей қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінде 9-шы 10-шы сынып мұғалімдеріне арналған үлкен тамыз конференциясының отырысы өтті. Давайте мы про августовскую немножко поговорим, конференцию. Она прошла в понедельник, она была масштабной, то есть в каждом городе она проходила среди управления образования, отделов образования. Что основные, какие новшества будут вводиться в систему образования в этом году? Ну, помимо того, что переходим на обновленку, будем называть, как называют ее учителя, обновленку, 4 и, по-моему, 10 да, классы, если нет? 9. Да, в этом году переходят 4 классы, 9, 10 классы. И в этом году впервые весь Казахстан переходит у нас предшкольная подготовка, это нулевые классы, как говорят наши. Мини-центры? Да, нет, не мини-центры. Нулевки у нас переходят. И в этом году, 26 августа, у нас прошла конференция августовская, и была такая секция у нас для воспитателей. И у нас прошли курсы в этом году первый раз воспитатели. И Центр педагогического мастерства продолжает работу над этим. Мы будем обучать наших воспитателей дальше по обновленной программе. В этом году новшество – это наши воспитатели, наши предшкола, нулевые классы, как говорят. Это очень важно. Почему? Потому что именно нулевки готовят к первому классу. И когда у нас нулевки готовят по старой программе, а ребятишки приходят в школу по новой обновленной программе, здесь немножечко когнитивный диссонанс. Прежде всего у родителей, наверное, да, а потом уже у детей, потому что детям перестроиться всегда легче. Теперь все будет гладко, то есть поступает в нулевой класс, готовят их к тому, что их ждет, собственно, в школе. То есть обновленного содержания обучения будет уже с нулевого класса в этом году. Биылғы жылдан бастап, бірінші біздің мектеп алды даярлық сыныптарының тәрбиешілері барлығы курстан өтті, бірақ дегенмен де ол жалғасады курстан өту. Енді біздің даярлық сыныбының оқушылары жаңартылған білім беру мазмұны бойынша оқытылатын болады. Шынымен енді білім беру саласында үлкен реформалар болып жатыр, соның бірі міне жаңартылған білім беру мазмұны деп айтып жатырмыз. Қалай қабылданып жатыр және айырмашылығы қандай? Бұрынғы бағдарламамен енді осы жайлы толығырақ айта отырсаңыздар, және енді Семей өңіріне қарасты мектептердің ұстаздарын қазір оқыту, осы жаңартылған білім беру мазмұнын түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр ғой, қандай деңгейде өтіп жатыр? Осы жайлы да айта отырсаңыздар. Жаңартылған білім беру бағдарламасын
оның ішінде ең бастысы бұл біздің Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесін тарату жұмысы. Осы бағытта Қазақстанның әр қаласында біздің Назарбаев зияткерлік мектептері бар, 20 мектеп. Сол мектептердің әрқайсысының жанынан әдістемелік орталықтар құрылды. Сол әдістемелік орталықтармен бірлесе отырып, біз Назарбаев зияткерлік мектептерінің мұғалімімен бірлесе, біз түрлі шаралар өткізіп жатырмыз. Ол биылғы жылдан емес, біздің былтырғы 2019 жылдан басталды, 18-19 оқу жылынан басталған болатын. Бүгінгі студияда отырған біздің әріптестеріміз бірге жұмыс істеп жүрміз. Тәжірибені тарату жөнінде бұл кісілерде де үлкен өздерінің жинаған тәжірибелері бар. Міне сол жөнінде бөлісе бастасақ. Мен өзім математика сабағынан берем, сондықтан осы математика жайлы біраз айтуға болады. Ондағы өзгерістер кешегі күні мысалға, кешегі күніңіз мен былтырғы жыл мен алдыңғы жылмен салыстырғанда жылда көптеп келіп жатыр мұғалімдер. Енді биылғы жылдың ерекшелігі жаңа 9-10 сыныптар. Мысалға жаңартылған оқу бойынша 8-9 деп не келе жатты. Мысалы 9-дар былтыр 8-ші класста оқыды. Енді мына 10-шы сыныпқа бұл жаңа. Олар бұрында оқыған жоқ, бірден 10-шы сыныпқа жаңартылған бағдарламамен оқып жатыр. Сонда кеше көптеген сұрақтар туды. Соның ішіндегі мысалға жалпы мектеп, негізгі мектепті бітіреді ғой 9-шы сыныптан кейін. Сондағы емтихан жұмысының бағалауы қалай болады? Оның бұрынғы бағалаудан айырмашылығы не деген сияқты көптеген сұрақтарды біз қарастырдық. Және де математика пәніндегі жаңа енгізілген тақырыптарды қарастырдық. Себебі, мысалы, жалпы математиканың қолданбалылығын көрсететін тақырыптар бұрын соңды көп қарастырылмайтын. Мысалға, жоғарғы сыныптардағы статистикалар, немесе басқа да негізгі нағыз біздің қоғамды дамытуға қажетті тақырыптар қарастырылмаған. Қазір жаңартылған бағдарламада мысалға сол өте өзекті тақырыптар енді. Бірақ ол өзекті тақырыптар енгенімен мұғалімдердің біз байқадық, сол жаңа тақырыптар бойынша өте сұрақтар көп екеніне. Кеше 1-2 есептерді қарастырған кезде сол бойынша мұғалімдер біраз кібіртіктеп қалды. Сондықтан біз бірден көріп отырмыз, мұғалімдерге ол жағынан да өте көп көмектер керек екенін, және мұғалімдермен практикум, таза есеп шығару бойынша мысалға мұғалімдермен жұмыс жасау керек екенін көрдік. Енді бұл жерде жаңартылған оқу бағдарламасына енді кез келген жаңалық келгеннен кейін оған кереғар пікірлер де, оны жақтаушылар да болады. Енді жаңалықты қабылдау өте қиын, бірақ та біз бір нәрсені түсіну керек. Мысалы, көптеген елдер Финляндияны айтып жатады, бүкіл әлемдегі ең мықты білім беру бойынша. Енді сондай елдерді қарап тұратын болсақ, ол елдерде біздің өзімізбен әріптестеріміздің бірнешеу барып оқып келді, сол жердің оқуын, білімін зерттей келді. Сол кездердегі, мысалы, кітаптан, журналдан қарап емес, біз олардың ойынан нақты көрдік, барлық мектептер бірдей бағдарламамен оқытатыны. Сонда Назарбаев мектептерінің енгізіп отырған, мысалға, қазір ол Ыбырай Алтынсарин атындағы білім академиясымен бірігіп, қазір жаңартылған бағдарлама жасалды, Назарбаев мектептерінің мұғалім дербес ұйымы бірігіп. Енді түпкі мақсат бүкіл Қазақстанның оқушылары, бүкіл мектептің оқушыларını бірдей стандарт болған кезде де бұл әлемдік деңгейге шыға алатын стандартты меңгерсе деген бізде түпкі тілек бар. Ол әрине әлемдік стандартқа шығу ол оңай болмайды. Сондықтан жаңағы мұғалімдердің тарапынан ол қиындықты түсінуге деген құлшыныстары кейбіреулерінікі бар, кейбіреулерінде бір қиналыстары бар, қиналыстан шегініп те қалатын жағдайлар болады. Сондықтан бірақ түпкі мақсатты түсіну керек. Ол барлық мектеп, жай ауылдың мектебінде отырып та Назарбаев мектебіндегі алған сияқты білімді алып шықса бала, ол біз үшін үлкен жетістік. Өйткені көп айтады, сіздердің балаларыңыз неге мысалға әлемдік университеттерге түсе алады дейді. Себебі жоғарғы сыныптарда біз сол университеттерге бағытталған, сол университеттің бағдарламасын негізделген әлемдік стандарттарды оқытамыз. Ал басқа мектептерінде балалар оны оқып шықса, оның несі жаман деп ойлаймыз. Өйткені барлығына ол қолжетімді болу керек сияқты. Жақсы мүмкіндік шығымен.
Сен жаңағыда әріптесім айтып кеткендей, шынында жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша біз бірнеше жыл өзіміз мектебінде таратып жатырмыз тәжірибемізді. Жалпы орта мектептің мұғалімдері бізге келіп, біз өзіміз барып тәжірибемізді алмасып жатырмыз. Алғашқында шыққан кезде жаңартылған бағдарлама болғаннан кейін әрине түсінбеушілік өте көп болды. Кеше ғана біз мектебімізде облыстық семинар өткен болатын, қалалық және облыстан келген мұғалімдерге. Онда мұғалімдердің көзқарасы өзгерген деп түсініп отырмыз. Өйткені бағдарламаның жақсы жағын түсініп отыр. Мысалы, мен өз география пәні мұғалім ретінде қарайтын болсақ, мына қарастырған тақырыптардың өздері бұрынғыдан бағдарламадан қарағанда айырмашылығы бар. Біз көбінесе бұрынғы кезде не қайда дейтін болатын болсақ сұрақтарды, қазір неліктен, не болуы мүмкін деген, яғни сыни тұрғыдан көп көңіл бөліп отырмыз. Сол бір өте тереңірек. Яғни қазір 21 ғасыр, бұл ақпарат заманы өте қиын. Сондықтан да бала, оқушы мектеп бітірген кезде өзінің орнын осы қоғамда таба білу керек. Өйткені ақпараттардан негізгісін таңдай білу керек. Соған бағытталған біздің бағдарлама өте тиімді деп ойлаймыз. Енді бұл да жалғасы бола береді деп ойлаймын. У меня вопрос. Ну, можно ли подвести какой-то итог? То есть вот уже 3 года прошло. Понятно, что флагманом является Назарбаев интеллектуальная школа, в которой эта программа уже успешно и давно реализуется, и работают по этой программе, в принципе, не 1 и не 2 года уже. Но для общеобразовательных школ как это зашло, как это воспринялось родительской общественностью? Потому что первые, кто вот возмущались и, ну, так скажем, паниковали, первый год это были именно родители, потому что они не знали, как на это посмотреть, как делать уроки, что будет, как оценивать. Когда тебе не ставят оценку, а критериальное оценивание идет, да, ребенок сам себя оценивает. Вот сейчас что-то изменилось в этом плане? Вот родители, дети, ну и в целом, вот как учителя восприняли, как они сейчас преподносят это все? Но сейчас за 3 года сразу сказать, что какие-то успехи есть, мы не можем сказать. Потому что за 3 года делать выводы очень трудно. Но учитывая то, что это уже как бы экспериментальная программа, сейчас в этом году 9 класс у нас в этом году по обновленной программе сдают первую итоговую аттестацию. Вот дети, которые учатся, пойдут в 9 класс, они сдают экзамен сдавать уже по обновленной программе. Ну там будет результат уже видно. Например, у меня ребенок тоже переходит в 9 класс по обновленной программе, я тоже сейчас не могу сказать, как это будет, мне тоже самому интересно. Но изначально это было очень трудно, но сейчас у нас много проблем у родителей, это прежде оценка. Мы привыкли к советской системе, всегда спрашивают, сколько ты получил, и так далее. Да. А сейчас, шоколадку. Да, а сейчас надо спрашивать не как сколько получил, а что ты узнал, да, что ты узнал, что прошел. И мы то же самое время, когда дети прошли, я всегда спрашиваю, сколько ты получил. А сейчас я спрашиваю, что ты интересного узнал на уроках там физики, математики. Кстати, между прочим, на первом родительском собрании, когда выступал психолог, особенно когда первоклашек вот в первых садили в класс, и мне удалось там побывать, мы снимали какое-то интервью, и психолог, вот школьный именно, говорил о том, как правильно обращаться к детям, что вопросы другие надо задавать, вот как раз о том, о чем вы сейчас говорили. То есть, значит, и работа психолога должна быть тесно включена в это, потому что дети, ну, не все, и причем именно с родителями, скорее всего, это была работа, да? Ну, в принципе, это каждый учитель, это психолог прежде всего. Ну, да. Подход находить каждому ученику, это, конечно же, не только ученикам, но и родителям тоже надо работать. Поэтому сейчас, в принципе, не как в начале было. Сейчас я предыдущий сказал, что родители и ученики уже воспринимают программу как положено. Поэтому сейчас очень интересные темы есть, даже у них кругозор. На уроке казахского, русского языка и так далее. Темы сквозные, вот да, это замечательно. Очень интересные темы. То есть, когда ты одну тему проходишь по нескольким предметам. Да. Вот раньше как у нас было, допустим, мы по истории проходили Вторую мировую, допустим, по литературе мы в это время изучали сказки, былины, а философии предмета у нас вообще не было. МХК мы проходили, например, Древний Египет. Сейчас, если вы проходите по истории Вторую мировую, по литературе вы будете читать Василия Теркина, ну и, соответственно, по МХК вы будете проходить то, что какие философские течения были вот в этот период. Это здорово на самом деле. Да, еще что интересно, прежде всего у нас очень интересно, это интеграция предметов. В каждом предмете, хоть физика, русский язык, казахский, английский, у нас большая интеграция со всеми предметами. Вот то, что вы говорили, например, проходят войну историки, то такую же тему, но в другом охвате проходят и языковеды. В своем формате только. Что интересно. Это удивительно. Это, мне кажется, вот возврат несколько, может быть, даже к царской системе, потому что именно тогда, вот я изучал вопрос этот, именно в императорских
детских школах, гимназиях тогда, прогимназиях, там как раз-таки вот эти сквозные темы и были. То есть там был урок словесности, и на этом уроке проходили и литературу, и язык, и в какой-то степени историю и философию. Это ноу-хау очень классное, мне кажется. Оно вот детей будет в тонусе держать, и то есть у них уже не будет такого разброса мыслей, что здесь одно, там учим другое, здесь третье. У них одна тема, они ее и изучают. На ваш взгляд, современные дети, насколько они отличаются от поколения вот ваших детей, от поколения вас, когда вы учились, вот сейчас? Хуже, лучше, интерактивнее, активнее или наоборот медленнее и нужно много времени уделять на каждую тему? Айтуға болады балалар жайлы. Қазіргі балалар өте ашық. Ашық болатын себебі қазір қоғам сондай, ашық қоғам. Ешкімге белгілі бір дүниелерді бүйтіп границалар, шектер қоя алмайсың. Мысалға, былай істемеу керек, былай істемеу керек деген сияқты нәрселер айтсаң, бірақ оны өзің істеп жатсаң, одан ешқандай бір нәтиже болмайды. Сондықтан оларға көбінесе жаңағы идеология айтып, немесе бір дүниелерді философ түрде айтқанынан олар бірден жалығып кетеді. Бұрында бізге лекция оқып жататын ғой, тәрбие туралы, тәртіп туралы. Қазір ондайды көп балалар қабылдамайды. Ол себебі жаһандану заманында интернет көп. Заманына қарай адам. Сондықтан ол балаларға енді қалай айтсам, олардың ашықтығы бір жағынан жаңа білімді қабылдауға, жаңа бір дүниелерді үйренуге өте жақсы деп ойлаймын. Мысалға, бізде көптеген балалар мысалға сол ашықтық олардың бірнеше тілді еркін меңгеруіне де көп әсер етеді. Компьютерге құмар. Компьютерге құмарлықтары олардың қазір біздің өзіміздің оқушылардың компьютерлік дағдылары, мысалға программирование, басқа да дүниелерді, неше түрлі шағын, мысалға видеоклип, неше түрлі дүниелерді жасау, олар шапшаң. Сол жағынан енді балалар көп алда деп ойлаймын біздерден. Осы жерде айта кететінім, мына келешекте біз Оксфорд университетінің жүргізген зерттеуі бойынша қазіргі бастауыш сыныпта оқып жүрген оқушыларды 65% қазіргі мамандықтарды емес, жаңа мамандықтар ол кезде келеді. Шығып жатыр қазір. Мысалы, IT медик, космогеолог, биоэтик деген мамандықтар алдағы уақытта болады. Сол мамандықтарды игеруге оқушыларды біз осы бастан дайындауымыз керек. Сұранысқа сай болуға. Сұранысқа сай болуға, заман талабына сай болуға оқушыларды біз дайындап отыруымыз керек. Сол себептен де бізде өмір бойы білім алу дағдысы деген бар. Яғни жаңа әріптесіміз айтып кеткендей, ол техниканы жақсы меңгеру керек, программалауды жақсы білу керек деген сияқты. Ақпаратты интернет көзінен іздей алу керек. Дағдылардың ең бастысы кең ауқымды дағдыларды оқушыларда тартуымыз керек. Себебі бізде келешекте кейбір мамандықтар, былайша айтқанда зейнеткер мамандықтар болады. Жаңадан мамандықтардың түрлері келетін болады. Соған бастап біз оқушыларды дайындауымыз керек. У меня два вопроса ровно, уже в завершении нашей беседы, может быть, они несколько такие будут, но это вот чисто вам на рассуждение. Мне интересно знать ваше мнение, как учителей, как методиста. Интернет мешает ли? Суммативные оценивают, вот когда идет суммативные работы, да, СОР, СОЧ там, и рассказывали такие случаи, когда все эти программы можно найти в интернете, на сайтах, да. Ребятишки смотрели, некоторые учителя, конечно, переделывают что-то, и паника в классе начинается. А почему? Это же не та работа. Как вы считаете, портит ли интернет вот современных детей или все-таки в какой-то степени помогает? Ну, это одно рассуждение. И второе, насколько вот мы сейчас готовы вообще вступать в эру цифрового Казахстана, цифровизации, если наш Кунделик тот же работает через пень-колоду, то есть он не всегда работает так, как нужно, и учитель заполняет журналы в 4-5 утра, потому что только тогда он открывается хорошо и так далее. Можно ли как-то на это повлиять? Ведутся ли какие-то работы, что, коль уж мы решили заниматься цифровизацией, то сначала, наверное, надо было какую-то инфраструктуру сделать, поставить хорошие сервера, чтобы это все тянуло, чтобы это все работало, а уже потом это внедрять. А то сейчас мы внедрили, а
открыть это нельзя. 3 года прошло, ничего не изменилось с тех пор. Не всегда заполняется, не всегда происходит что-то. Я понимаю, что вы за это не отвечаете, но ваше мнение хотелось бы Я, узнать. біздің Как вы хабарласқан считаете? көрерменіміз бар екен. Сразу же Сұраққа после сәлем звонка. Иә. Қайырлы күн, Добрый сәлеметсіз день. бе? Добрый день. Здравствуйте, Привет. Катя Зара. Вот у меня такой вопрос. Ну, это вопрос не только, я думаю, но очень многие. И Евгений, сразу прошу прощения, это не Евангелие. Вот у нас, это уже точно я узнал, в Москве был, встречался со специалистами, ну, это родственники хорошо их знают. Индус, англичанин. И вот они что нам говорят. Ваши высшие учебные заведения больше теории дают, чем практики. Мы стараемся, когда у вас работаем, стараемся привлечь специалистов иностранцев, потому что ваши не знают, что делать. У них образование есть, а практики нет, не знают, что делать. И еще что они говорят. Ну и это у меня и внучка была в Англии. Там вводят уже систему образования Советского Союза. Также и Америка вводит. А мы с Кембриджевым университетом берем программу готовить наших детей. Почему вот это так? Мы это никак не можем сообразить. Почему так? Они берут программу Советского Союза, не полностью, но вот они уже берут это. Потому что я уже несколько раз говорил, я помню, как Джон Кеннеди в 1963 году говорил с трибуны о самом высоком образовании в Советском Союзе. В 1963 году говорил. Ну, это можно даже, кто полетел в первый космос, Советский Союз, чьи инженеры подняли электронику в Америке, советские инженеры. Вот эти вопросы мы не можем понять, почему сейчас у нас так пошло. Или возьмите семей. У нас что, и заводы были, и легкая промышленность была. А ведь показания и производство можно оценить по специалистам, которые у нас готовятся. Так, наверное. Спасибо. Спасибо. Ну, это такой философский вопрос, да, тут порассуждать можно. Ну, пожалуйста, Иә. Енді ваше мнение. иә өз пікірім енді бұл субъективті пікір, ол қате де болуы мүмкін, енді әркім өзінше талдайды ғой. Ең бірінші жаңағы күнделік жайлы. Күнделік енді біздің құзыретіміздегі дүние емес, оны сол жердегі соның өзі мамандырылған адамдар оны шешу керек деп ойлаймыз. Енді ол бір нәрсе бірден шешілмейді, әлі жетілдіріледі деп ойлаймыз, ол бірінші. Екінші сұрақ жаңа екінші немен айтты? Сорсочтарды. Сорсочтар интернеттен алынады дедіңіз. Да. Енді ол кеше біздің неде де секционный отырыста да математиктер соны қозғады. Өйткені ол қиын болды, бізге өте проблематичный вопрос деп сөйдеді, себебі балалар ана интернеттен алып алады да, в готовом виде даже двоечниктер 2-5-ке жазып береді, сонысы қиын деп сөйдеді. Ну, вы-то знаете, что он двоечник, с другой-то стороны. Мынадай альтернатив. Біз көптеген нұсқаларын жасадық, оның барлығы СМК-да тұр, яғни методикалық әдістемелік комплексінде, кешенді. Сонда тұр. Бірақ бір нәрсені түсіну керек, оның барлығы үлгі, образец. Ол 100% соған тура соны алу керек деген сөз емес. Яғни мұғалім өзінің еркіндігінше оны өзгерту керек. Өйткені ол расымен де жаңағы ашылып қойған балалар барлығы білетін болса, сен соны біле тұра, соны емтихан ретінде алсаң. Если он понял, пока он смотрел это в интернете, то это уже хорошо, ему что-то уже отложилось. Учитель должен поменять это все. Он сам должен разработать свой этот контрольный. Осы жөнінде айтып кетсем енді, бұл БЖБ, ТЖБ тапсырмаларын интернеттен алып алады, оқушылар алдын ала біледі деген, ол осы мәселеге байланысты біздің педагогикалық шеберлік орталығында біз БЖБ, ТЖБ тапсырмаларын дайындайтын әзірлеу деген курс бар бізде. Курс разработчиков СОР и СОЧ. Міне сол курстан өткен әріптестеріміз өздері бірнеше нұсқада
соч тапсырмаларын жасай алатын болады. Бұл құзыреттілік енді мұғалімдерге беріледі. Ал алдында берілген соч тапсырмалары ол үлгі ретінде, жаңа Нартай әріптесіміз айтып кеткенде, үлгі ретінде беріледі. Ал мұғалім қазір егер осы курстан өтіп сертификатты алатын болса, ол кісі өзі жасай алатын болады. Әрине 3 нұсқада жасай ма, 4 нұсқада жасай ма, оны мұғалім өзі шешеді. Бұл мәселе қазіргі уақытта шешіліп жатыр. Жаңа бір-бірінен көшіріп алу, интернеттен алу деген мәселе ғой. Көрерменіміз хабарласып өз ойын білдірді. Сіздер бұл жайлы не ойлайсыздар? Про специалистов или про... Можно я в защиту скажу? То, что, во-первых, я изучал, вот как в Америке образование и в Европе, оно чуть-чуть отличается. От нашего оно сильно отличается. Современная наша вот обновленка, она не копирует полностью кембриджскую. Она берет только вот принципы чтения, говорения, письмо. То есть мы учим детей учиться. Чему у нас в Советском Союзе учили только в университете. То есть, когда ты приходишь в университет, в институт, в высшее учебное заведение, там тебя учили учиться самому. В школе тебя вели за ручку, посадили и давали, учи вот это, станешь человеком с большой буквы Ч. Не будешь учить, пойдешь на завод. Вот, собственно говоря, такая система была, да? Сейчас она немножко изменилась. Сейчас дети должны сами тянуться к знаниям, искать, анализировать и познавать. Вот я с вами полностью согласен, потому что у нас программа «Аслас» называется обновленная. Не новая программа, а обновленная программа. То есть программа «Аслас», вы тоже правильно говорите. Раньше мы как просто учили детей. Учитель 30 минут говорит, 10 минут там ребенок говорит и все. А сейчас мы должны давать направление, чтобы ребенок должен сам находить, искать. И заинтересовать ребенка. То, что, да, мы направление даем, критерии даем, как это все должно происходить, и ребенок тоже должен искать. Вот то, что мы предыдущие говорили, что информации очень много, возможностей интернета, должен ребенок использовать в своих целях. Потому что потенциал у детей очень высокий. Даже вот маленькие дети уже работают с этим телефоном и так далее, и так далее. А в старших классах у них своя программа есть, уже там... Там уже сложнее. Да, там сложнее. И предыдущие коллеги сказали, программа направлена на то, что исследовательские навыки развивать. То, что предыдущий наш гость звонил, программа, это у нас обновленная программа. Никто не говорит, что советская система плохая, там, или там кембриджская хорошая, там американская плохая и так далее. Мы всегда будем стараться брать лучшие из всех каких-то программ и создавать свое национальное. Спасибо вам огромное. Это была очень познавательная беседа. Телезрители подключились. Я думаю, ну, эта тема всегда будет очень актуальна, потому что от этого зависит будущее наших детей, нас и, в принципе, всего Казахстана. Какими будут наши дети специалистами, как они пойдут в жизнь, что они будут привносить. Во многом это зависит именно от учителей, потому что именно в школе ребенок проводит большую часть времени, и как он получит эти знания, какие знания он получит. Я всегда говорил, что учитель у нас не профессия, а подвиг, поэтому я с восхищением всегда отношусь к учителям, с глубоким уважением. Вам огромное спасибо, что пришли, спасибо за вашу работу. Безумно интересно было пообщаться, очень много нового интересного, я думаю, и наши родители узнали. Несмотря на то, что уже 3 года это мы обо всем этом говорим, с экранов телевизоров, со страниц газет, с блогов интернета, но тем не менее, никогда, мне кажется, не бесполезно сказать еще раз и успокоить где-то в какой-то степени родителей, в какой-то степени приободрить тех, кто вот собирается только-только пойти в 1 класс. Программа экспериментальная, но она работает, она уже в какой-то степени она уже отработана. Вот на примерах Назарбаев интеллектуальной школы мы видим, что ребятишки учатся, ребятишки поступают, как правило, за рубеж куда-то, не только в казахстанские вузы, да, и в Назарбаев университет. Спасибо огромное, что пришли. Удачи, успехов и с наступающими праздниками вас. Ну, прежде всего, это днем закрытия ядерного полигона, днем Конституции и профессиональным праздником, днем знаний международным. Да, Бастылимс, көп рахмет сіздерге. Ваше пожелание в завершении беседы? Поздравления с праздниками. Құрметті ұстаздар, сіздерді алдағы келе жатқан жаңа оқу жылымен құттықтаймын. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Шәкірттеріміз біздің еліміздің жетістіктерін көтеріп, елімізді гүлдендіретін азаматтарымызды тәрбиелеуде сіздерде зор денсаулық тілеймін. Мен де сол сіздердің барлықтарыңызға тек жақсылық. Біздің асып келе жатқан ұрпақтарымыз білімді де, білікті, бүкіл әлемді мойындататын мықты азаматтар болуын тілектейміз. Енді біздің осы мұғалім болу бір себеп те болды деп ойлаймын. Ол біздің әке-шешеміздің әрқашанда мұғалімнің сөзін тыңда,
егер мұғалімнен сөз еститін болсақ біз әке шешемізге айтып бармайтынбыз, өйткені үйде айтып баратын болсақ екі есе үйден таяқ жейтінбіз да. Сондықтан сондай құрмет болсын деймін ұстаздарға деген. Және де дәл 1 қыркүйек күні менің анашымның туған күні, сол кісіні құттықтаймын. Ол сондықтан ол мереке мен үшін өте үлкен, құрметті, қасиетті мереке болып тұрсыз. Барлықтарыңызға рахмет. Тек жақсылық болсын деймін. Ну, я хочу поздравить учителей, коллег с наступающим новым учебным годом, творческих успехов, здоровья, терпения не только учителям, но и родителям, особенно родителям первоклассников успехов, чтобы достойные ученики были, достойные дети были, и в дальнейшем образование Казахстана развивалось в хорошем русле. Спасибо. Еңбектеріңіз әрқашан елене берсін. Көп рахмет.